Сіз өзіңіздің қалауыңызға байланысты лимон шайын тек жаңа лимондарды пайдалана отырып, немесе басқа ингредиенттермен, мысалы нақты шаймен араластыру арқылы қайнатуға болады. Неліктен лимон шайы пайдалы? Антиоксидантты және қабынуға қарсы белсенді. Аскорбин қышқылы, немесе басқаша айтқанда С дәрумені иммундық жүйені күшейтеді. Шындығында С дәрумені ең танымал және маңызды микроэлементтердің бірі. Бұл инфекция қаупін азайтуға және қабынуға қарсы күресуге мүмкіндік береді. Иммундық жүйені нығайтуға тек С дәрумені ғана жауапты емес. Лимондағы флавоноидтар бос радикалдардан қорғайды және көптеген аурулардың пайда болу қаупін азайтады. Қартаюға қарсы қасиеттері бар. Лимон қартаюға қарсы ең оңай және дәмді тағам. С дәрумені бұл теріні күтуге арналған әр түрлі өнімдердің өте танымал ингредиенті. Антибактериалды белсенділік. Лимон шайын ішу кейбір бактерияларға қарсы белсенділікті жақсартады. Бұл таза көк немесе қара шай ішкенден де пайдалы. Қатерлі ісікке қарсы әрекет. Лимон қабығымен үйлескен қара шайдың қатерлі ісікке қарсы белсенділігі шаймен салыстырғанда жақсы. Қандағы қанттың жоғарылауын реттеу. Лимон шырыны да, лимон қабығы да қант диабеті қаупі жоғары адамдарға немесе диабет диагнозы бар адамдарға да пайдалы болуы мүмкін. Зерттеулер көрсеткендей, лимон қабығы қандағы қантты төмендетеді. Сонымен қатар, лимон шырынының құрамындағы лимон қышқылы екінші типті қант диабетімен байланысты кейбір асқынулардың алдын алады. Психикалық денсаулық. Цитрус жемістері психикалық аурудың даму ықтималдығын азайтуға көмектеседі. Олар мазасыздық пен Альцгеймер сияқты ауруларға көмектесе алады. Қан қысымының төмендеуі. Күнделікті лимон жеу жаяу жүрумен бірге қан қысымына жақсы әсер етеді және жүрек ауруының алдын алады. Ас қорыту жүйесіне пайдасы. Таңертең лимон қосылған жылы су ішу көптеген адамдардың сүйікті ісі. Ол ас қорыту жолын тазартады, ас қорытуды жақсартады және салмақ жоғалтуға ықпал етеді. Тамақ ауруы немесе жөтелді тыныштандырады. Лимонды балмен бірге қолдану жөтелді азайтуға және ұйқы сапасын жақсартуға көмектеседі. Бүйрек тастарының алдын алу. Лимон шырыны табиғи диуретик болып табылады. Зерттеулер көрсеткендей, лимон қышқылы бүйректе тас пайда болу қаупін азайтады. Құрметті көрермендер, видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз.